Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер! Достар, бүгін біз Эксклюзив құрылыс компаниясы жөнінде айтатын боламыз. Эксклюзив құрылыс компаниясы Қазақстан мемлекетінің құрылыс компаниясы болып табылады және де тек қана Алматы қаласында құрылысын жүргізіп келеді. 17 жыл бойы жұмыс істеп келе жатқан жайы бар. Және де Эксклюзив құрылыс компаниясының үйлері жайлы айтатын болсақ, ЖК Тамарикс және де Аспан Сити, Алтын Сити туралы айтатын болсақ, бір бөлмелі және де екі бөлмелі пәтерлерді мысал ретінде қарастырғанда, бір бөлмелі пәтерлердің құны 18 миллионнан жоғары, яғни алғашқы жарна 20 пайызбен төлеген уақытта 3 миллион 700 мың теңге болмақ орташа мөлшері. Және де екі бөлмелі пәтерді алатын болсақ, 22 миллионнан жоғары, алғашқы жарнасы 20%, 5 миллион 700 мың теңге шықпақ. Бұл да орташа есеппен есептегенде. Эксклюзив құрылыс компаниясы кез келген банктермен жұмыс жасайды. Ол Халық банк, Банк Центр Кредит, Форте банк, Фридом Финанс банк және де Отбасы банк арқылы. Және де Эксклюзив құрылыс компаниясының өзінің ішкі рассрочкасы бар. Және де бұл компания трейд-ин бағдарламасы бар. Трейд-ин бағдарламасы арқылы өзіңіздің жеріңізді немесе көлігіңізді алмастыру арқылы сіз үй алу мүмкіндігіңіз бар. Достар, менің парақшамда көптеген ақпараттар бар. Және де мені қолдап, кез келген комментарий жазып, лайк басып кетсеңіздер болады.